Бұл жекенің қолындағы ескі жағажай, жан-жағы қоршылған демалыс орында тынығу ақылы. Жетімен 12 жасқа дейінгі жеткіншектер 200 теңге, ересектер 400 теңге төлейді. Жағажай әкімшісі мұндағы тірлік соңғы 3-4 күнде жанданғанын айтады. Оған дейін күн салқын болып, демалушылардың қарасы көрінбеген. Бүгін түстен кейін Елек өзенінің жағасында 10-нан астам адам тынықты. Су жақсы, шамамыздай жоқ. Бірақ әлі мерзімі келген жоқ қой, шамалдан жылы деген ойдан. Платный жерлерде мысалы спасательдер болады. Бұлат солай. Ал бұлай бесплатын жерлерде өзің бұлай. Ешкім барамайды. Может, өзің батып кетсең, қауіпті деп ойлаймын. Ескі жағажайда судағы демалыс қауіпсіздігін тәулігіне 2 құтқарушы бақылайды. Батыр Бектемісов солардың бірі. Төтенше жағдайлар департаментінде арнайы құтқарушылық курстан өткен. Сами оградили, потому что там глубина очень большая, 4-5. Бөтелкілдер тұрған жерге дейін ғана шомылуға рұқсат етіледі. Бұл төтенше жағдайлар департаменті мамандары белгілеп кеткен аумақ. Өйткені әрі қарай су асты терең 5 метрден асады. Жақында мас күйінде суға түскен бір әйелді құтқарып алдық. Ол су жұтып қойған. Қалада жеке жағажайлардың саны 12, олардың бәрінің су асты тексеріліп, құтқарушылардың рұқсатын алған. Сондай-ақ оқытылған құтқарушылар бар. Халық жабайы жағажайлар жағаламасы үшін биыл 2 коммуналдық жағажай ашылды. Бұларда тұрғындар тегін шомылады. Елек өзені бойынша суға түсуге тыйым салынған жерлер, тұрғындар қалашындағы су иірімі, Расовхоз ауылына баратын көпірдің асты, ескі және жаңа земснаряд, одан кейін Заречный ауылына баратын көпірдің асты, және де Ақтөбе су қоймасында бүкіл жерде суға түсуге тыйым салынады. Тек қана ұйымдастырылған жағажайларда ғана суға түсуге болады. Бас құтқарушы Исатай Ержанов коммуналдық жағажайлардың ашылғанына қарамастан, жабайы жағажайларда демалатындар әлі де бар дейді. Оларға қазір ескерту жасалып жатыр, кейін айыппұл салынады. Гүлвира Сейтенова, Жаслан Жұбай, Тәулік.